Қарағанды облысында ең шалғай орналасқан елді мекен тұрғындары екпе алып жатыр. Облыс орталығынан 600 шақырым қашықта орналасқан Приозерск қаласында бүгінге дейін 2200 адам вакцина салдырған. Ал жалпы өңір бойынша 116 мың адам екпенің екі компонентінде алып үлгерді. Шалғай елді мекендерде екпе салу жұмыстарына тілшіміз Руслан Нұрланұлы көз жеткізіп айтқан еді. Гүлзада Махутова қаладағы медициналық мекемелердің бірінде жұмыс істейді. Көпшілікпен тығыз қарым-қатынаста болғандықтан вакциналуға ерікті түрде келген. Қауіпті індеттен қорған болар жалғыз жол осы дейді. Бірінші компонентін алып отырмын. Өзім жақсы сезініп отырмын. Дәрігерлерге көп-көп рахмет. Өстіп халықтың жағдайын жасап, вакцинаны ауырмасын деп елді салып жатқанына, әркім өзінің денсаулығы өзіне керек, сондықтан өзім келіп алып отырмын. Приозерск қаласында қазір 13 мыңнан астам тұрғын бар. Жаппай иммунитетті қалыптастыру індеттен қорғану үшін кемінде 6,5 мың адам вакцина алуы тиіс. Мамыр айынан бері 2200 адам екпе салдырған, соның 1225-і екі компонентінде алды. Маңайдағы Саршаған, Тасаралы елді мекендерінің тұрғындары да жылжымалы пункттер арқылы қамтылып отыр. Вакцина алғандар арасынан тек 20 адам ғана түрлі симптомдармен хабарласқан. Ол күнделікті өзі грипп кезінде немесе жаңағы вирустық инфекциялық кезінде болатын симптомдарының бәрі сондай белгілер болды. Температураның көтерілуі, дененің қалтырауы. Жалпы облыс бойынша барлық 9 қала мен 9 ауданда екпе кабинеттері бар. Олардың жалпы саны 115. Шалғай елді мекендерде көпшілік қоғамдық орындарда жылжымалы вакциналау пункттері аралап жүр. Мобильді топтардың әрқайсысы күніне 35-50 адамға дейін екпе салады. Өңірдегі 173 мыңнан астам адам екпенің бірінші, ал 116 мыңы екі компонентінде алып үлгерген. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан.